сонымен бәрі жақсы. Бізде кішкене ақаулар болды, интернеттің ақаулы. Сонымен менің атым Күмісбекова Айгүл. Бүгін 8-ші қазан, 2021 жыл. Бүгінгі тақырыбымыз, вебинардың тақырыбы «Профибот» және «Профибот» деген біздің проектіміз, жобамыз. Соның ішінде кабинеттің интерфейстары. Сонымен қазір біз кабинеттің ішкі дүниесін көреміз. Қалай болады екен, қалай депозит ашу екен, кімде қандай сұрақтар бар, туындайды, мүмкін білмейтін шығарсыздар, мүмкін түсінбейтін шығарсыздар, қандай мүмкіндіктер бар. Соның бәрін қазір талқылап айтып берем және көрсетіп берем. Мен өзім профибот депозитіндегі кабинетімді ашам, көрсетем сіздерге. Сол материал бойынша, сол кабинеттің материалын анық көрсетіп отырамын. Қазір экранды қосайын. Экранды қосайын. Кімде қандай сұрақтар болса жаза беріңіздер. Мұны қарап тұрсаңыз, Profibot деген біздің осы жобамыз. Барлық түсінікті, барлық әдемі көрсетілген. Мына компанияның несі, мына жобаның логотипі Profibot деген. Одан кейін сіздер егерде өздеріңіз білесіздер, егерде бірінші рет ашатын болсаңыз, өзіңіз аплайының сілтемесін алып тіркеліп, өте оңай, өте көрнекті кабинет, осы жерде былай шайтқанда түсінуге болады. Мына жерде бізде веб-тің несі жазылып тұр, сомасы жазылып тұр, яғни сол кездегі таңда бұл негізі проектіміз 17 желтоқсанның 2020 жылдан бастап келе жатыр. Сол кезде курстың бағасы бойынша тұр. Басында біз 2 доллардан басталған, өздеріңіз егерде кім қатысқан болса, одан кейін 4-5 долларға көтерілгенде біздің рек монетамыз осыған тіркелген болатын. Және одан кейін тағы да несіне таман, тағы да бізде Райда деген монетамыз қосылды. Ол Райданың монетасы 15 доллардан болып тіркеліп тұрген. Мұны осы жерден көруге болады. Сол кездегі біз вектінің несі қойылған жоспары бойынша біз орында ұстадық. Өзі бөлінген, Profibot-қа бөлінген өзінің сомасын бәрін бітіріп ұстап. Одан кейін біз жаңағы әдемі түрде Райда монета түрі арқылы біз депозиттерді ашуға солай ауыстық. Енді қарап тұрсаңыздар, мына баланста тұрған, мына тұрған 762 бұл мен жиналғаным. Себебі сол кезде мұны қарап тұрсаңыз, қанша депозиттер әлі бар, әлі ашулы. Осының бәрін орындалғаннан кейін, мұны 7 күн қалды, 14 қалды, күн қалды, әрбір депозиттің активті көрсетілген көрсетілген. Мұны 17-ші желтоқсанда бұл ең соңғы активті көрсетілгенде жаңаға тоқталады екен. Ал енді сол сияқты осы неге дейін бізде тағы да мүмкіншілік бар. Райда монетамен биржадан Coin Galaxy-дан Райда монетаны кіргізіп, пополнение жасап, қана өзіде пополнение жасаңыздар. Мына қараңыздар, қалай пополнение жасаймыз. Мына жерде немен Ра монетасын көрсетеміз да, үш жерге қанша керегін жазып, курсы бойынша мысалы. 100 долларға болса, онда 6-да 67 бізге Райда керек екен. Осылайша не көбейтуге депозитті ашуға болады. Бүгінгі таңда биржада Coin Galaxy өте жақсы сомада ауыстырып алып, мына жерде көбейтіп алуға болады. Мында қараңыз, егерде монета 1000 долларға ашатын болса, онда 66-да 67
райда керек екен. Бұл осындағы осы сайттың курсы бойынша. Ал негізі биржада қазір бізде өте жақсы баға болып тұр. Қазір бізде шын мәнісінде биржаның бағасы да бізде $2 шамасында болып тұр. Сондықтан да сіздер қазір депозит ашсаңдар өте жақсы ұсыныспен және былай арзан бағамен депозитті ашып 0.08 күніне пайыз беретіндей 200 күндік депозит ашуға болады. Міне осы бойынша ашуға апатит дегенде бізде мына жерде кошелегіміз шығады, соны сол кошелекті алып, бойын галксиге ауыстырып, сол бойынша толтыруға болады. Міне бұл осындай мүмкіндіктеріміз бар. Енді егер де мен аккаунтты ашатын болсам, өзімнің аккаунтымды ашатын болсам, аккаунт деген жерге баратын болсам, осы жерде, мына қараңыз, депозиттер деп тұрған жерде, шамамен әрбір дүйсенбі сайын, яғни понедельник сайын, осы жерде депозит ашуға болады екен. Біз өткен жолғы мен вебинар айтқанымдай, үш түрлі жаңағы сомасымен кіріс табысы бар. Бұл депозиттің несіне депозит қанша салғаныңызға байланысты болады. Мысалы, $10-дан $10,000 дейін 0.7 пайызды 200 күндік депозитке ашуға болады. Сол сияқты 10,000-нан жоғары болып 20,000-ға дейін шамасындағы депозитті ашсаңызда 0.18 пайыз күніне табыс табуға болады. Сол сияқты 20,000-нан жоғары және 30,000 депозитті 0.19 жаңағы кіріс табысымен ашуға болады. Міне қазір мен егер де ашатын болсам, бүгін мысалы жұма күні, бұл тек қана понедельник күні сайын ашуға болады. Бұның ашуы өте оңай, міне басасыз да, мысалы егер де понедельник болса, осылай ашып, осы жерде несін, мысалы қазіргі таңда менде 2.64 райда болып тұр. Сондықтан да мына жерде басталуы баланстың мысалы несі ең кіші сомасы $10-дан. Менде қазір 39 осы санауы бойынша $15 көбейтетін болса $39 болып тұр. Сондықтан да мен осы жерде депозитті ашуға мүмкіндігім бар. Қазір мен аша алмаймын. Бұл тек қана дүйсенбі күні жаңағы депозит ашылады екен. Енді қазір көрейік, егер де қазір 39 деп алатын болсам, платить деп қоятын болсам, инвестировать или инвестировать в эту барлық сумасы деген пандемия мүмкін. Міне слишком много запросов деп, яғни ашылмайды, себебі бүгін жұма күні. Міне осылай ашуға болады. Тағы да қандай сұрақтар? Пополнение, вывод, осы жерден бәрін жасауға болады. Яғни жаңағы кез келген уақытта өздеріңізге қанша осы жерде $20 жоғары мен бек валютасын шығара аламын. Бұның саны мысалы $762 болатын болса, мен оны 4-3-ке бөліп, сонда менің бектің саны шығады. Сол сияқты мына жерде 2.64 деген, бұл да $15 көбейтсек, жаңағыдай көрсеткенде $39 шамасында болады. Өте оңай, өте жаңағы қомақты және табысты проект, себебі мына жерде партнер, яғни рефералдық, 6 деңгейлі рефералдық бар. Өткен жолғыда айтқандай, біз бірінші орындағы, егер де адам аплайер несін депозитін ашатын болса 7% түседі. Екінші жолдағы қосылатын серіктес пен сіздерге 3% түседі. Одан кейін 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші деңгейге дейін 1% түседі. Яғни ар жағында тармақталық 6 деңгейге дейін сіздер барлық көлемді алуға мүмкіндік болады. Бұл өте оңай интерфейс.
Мәжерде қарасағыз, депозиттеріңіз болатын болса, менде қазір еш нәрсе ашылмаған райда мен, мен ашқан жоқ, менде тек қана веб-валютасы мен ашылған болатын. Осы депозиттер ашылатын болса, барлық тізімдер осы жерде белгіленеді. Яғни қарап тұрсаңыз, міне, қанша неге ашылды, қашан ашылды, 200 күндігін санап қояды, иә? Онда күніне қанша түсетін, барлығы міне, қанша түсетін промо болған кезде, бізде 1%-дан болғандықтан, біз мүмкіндігінше дүйсенбі сайын нені депозитті ашқан болатынбыз. Міне осы жерде мен ашып отырған болатын, сонда күніне қанша депозит түсетін көрсетіп тұрған. Мысалы, сол кездегі $108 болатын болса салғаным, сонда күніне 1.84 несі табысы түсіп отырған. 70 күн қалды, сол сияқты міне бірнеше депозиттер тізімі қосылып тұрады деп. Бұл мысалы мынау қарап тұрсам, бұл 29 мартта ашылған депозит $135, сол ол да күнде беріп тұрады, яғни мына тұрған осы балансқа доллар ретінде келіп тұрады. Мендегі тұрған райда бойынша депозиттер бітті, 3-4 депозит болған, оның бәрі жұмыс істеп маған осы жерге табысын алып келді. Енді понедельникті мен, яғни дүйсенбі күні болған кезде осыған тағы да депозит ашып, сонда менде осы жерде сол кезде менде мына жерде депозитті ашып, $10 депозиттен бастап, яғни менде жақсы мүмкіндігім бар, 2.64 доллара жиналып тұр, ол $39 деп тұр. Сондықтан да мен оны табысты депозитке қойып, бостан босқа ақша жатпайтындай қазіргі таңда тағы да депозитті алып, осы жерде көбейтуге болады. Енді мына егер де кабинеттің сыртындағысын қарайтын болсақ, біз мына жерде міне партнерлар деп тұр. Мысалы менде мына тұрған территориальная ссылка, яғни сіздер жаңадан, егер де жаңа серіктес болсаңыздар, бұл жерде өте оңай және несін дүйсенбі күні 7 күннің ішінде жиналатын сіздердің табыстарыңызға депозит ашуға болады. Бұл бір, одан кейін сіздер рефералканы ашқан кезде сіздегі барлық сілтемесі осы жерде мүмкіндігі ашылады. Мына рефералканы копировать етіп, сіз кез келген өзіңізге жаңадан қосылатын серіктестеріңізге жібере аласыздар. Мына жерде міне 6 уровеньде, яғни 6 деңгейдегі партнерлардың тізбегі тұр. Кез келген жерде нені алатын болса, мысалы менде қанша жазылғаны бәрі шыға келеді. Бұл жерден көруге болады, тау және кім қандай логинмен тіркелгенін көруге болады және қашан тіркелгенін көруге болады. Міне осындай өте оңай жақсы жаңағы проектіміз. Осыны қолданыңыздар, мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар. Қазір райданың бағасы өте төмен, яғни $2-ға дейін шамасында сол бағытта Coin Galaxy-ден немесе басқа биржалардан алуға болады. И одан кейін мына жерде үлкен депозит ашсаңыз да болады. Енді тағы да бір нәрсе айтайын. Мына жерде бізде кейде сұрап тұрады, қайда ақшам түсті, қалай түсті. Соның бәрін көру үшін мына жерде операция деген жерге басатын болсақ, операция деген жерге басатын болсақ, міне тұрған барлық сіздің істелген, қолдауыңызға қайда жіберген немесе шығарғаныңыз бәрі осы жерде көрсетіліп тұрады. Ал мына жердегі операцияның, яғни қараңыздар, заработана депозит деген жағы, мен айтып отырған депозиттің күнделікті түсетін қанша несін, доллардың бағасы жазылып тұр, қанша күнделікті түсетін. Мына қарасаңыз, бүгін бүгін бізде 8 қазан болатын болса, міне 7 қазандағы 23-тегі түсетін нелер
табысты қазір бүгінгі сағат 9-11-ден дейін мұны толыққан табыстар басталады дағы несі жағы кіріс кестесі көріне бастайды. Сол сияқты мына жерде бізде настройка бар, настройканың ішіндегі настройка деген яғни барлық сіздердің жазылғаныңыз. Ең басындағы бір нәрсе айтайын, мына кабинетті ашқан кезде және ақшаны салған кезде ол оңай. Ал егерде мына табыстарыңызды шығару үшін биржаға шығару үшін немесе биржадан шығарып жаңағы мына ақша түрінде теңгеге ауыстыру үшін бізге мына жерде қорғаныс не тұрады, аутентификатор деген тұрады, менде ол қосылып тұр. Яғни ол мына жерде қосылып сіздердің барлық ақшаңыз сақталуы түрінде сақтайтындай несін безопасность деп қойғаныңыз жөн ретінде. Менде қазір мына жерде несі қосылып тұр. Сондықтан да мына ақшаларыңыз жоғалып кетпейтіндей сақтап аутентификаторды қойып қою керек. Аутентификаторды қоюды мысалы егерде білмесеңіздер жоғарыдағы оплайнерден сұрасаңыздар ол сіздерге көрсетіп береді. Міне осындай кабинетіміз, міне осындай жаңағы мүмкіндігіңіз бар. Әрбір дүйсенбі сайын мына жерде жаңағы депозит ашуға болады. Мен айтып отырған өте жақсы күшті бұл проект, бұның басында қатырмайсың, жаңағы көп осы жерде көретін мына жерде нелер өте оңай, қарапайым және барлығын несіңізде телефон болсын, компьютерде көріп тұрасыздар. Сондықтан да осы қазіргі таңда Райда монетасын жинаған және көбейткен жөн. Мысалы түнде ақшасы аз болса да бұл жерде үлкен жақсы проектінің жағы басталу $10 болғандықтан кішкентай сомасымен басталып сіздер өздеріңіз жағы үлкен табысқа немесе егерде жағы мақсат қойып үш жерден көп бір өзін қаржы жағынан көбейтіп аламын десеңіз мына жерде өте жақсы мүмкіндік бар. Және тағы мынандай бір нәрсе айтып кетейін, бізде тағы да мына фактор 5 деген бар. Яғни сіздің кабинетіңіз бұл өте осыған тағы да көңіл бөлу керек. Себебі мен мысалы мен өзім R1 рангым бойында тұрмын. Мына қарасаңыздар мына жерде мен салған депозитімнен 5 есе асып кетпеуім керекпін. Мен емес, мен астындағы тұрған жаңағы серіктестерінің жалпы беретін табысы 10 мың доллардан асып кетпеуі керек. Сондықтан да мен оған да қадағалып қарап отырамын. Себебі егер де мына жақтағы жаңадан депозит ашатын болса, ол да маған жаңағы мен айтып отырмын ғой, 7% болсын, 3% болсын және 1% болсын маған табыс ретінде түсетін болса, онда мына тұрған 10 мыңнан асып кетпеу керек. 10 мыңның несінен асып кетпеу керек. Сондықтан да мен осыған қадағалап тағы да депозитті ашып жағы маған мынаның қанша адам қатысты. Так, мен қазір экранды қарап отырмын. Вебинарға қанша адам қатысып отырғанын білмеймін, мен экранды қарап отырмын. Оған сіздің менің көмекшім Лена жауап береді. Енді қарап отырсақ сол осы X5 фактордың несін ашып кетпеуі соған көңіл бөлсеңіз деп ол айтқаным. Так, енді жаңағы сұрақтарымыз кішкене не басқа сұрақ болып кетті. Яғни жаңағы айтқанымдай депозитті ашуға мүмкіндіктеріңіз не өткізіп алмаңыздар. Осы кабинет бойынша тағы да қандай сұрақтар бар қойсаңыз болады. Кімге қандай сұрақ?
айтайын тағы да. Жаңағы бір сұрақтарыңыз қойып, менің ойымды бұзып жібердіңіздер. Жалпы мына тұрған профитбот өте керемет, өте күшті жоба. Біз осы 90-нан басталған кезде жаңағы активті түрде қолданып, активті түрде жүргізіп, қазіргі таңда енді вектор бағасы төмен түскеннен кейін адамдардың көңілінде кішкене босаңсырып, бірақ бәрімізде мына Искандер Хасановтың жасаған екінші блокчейннің несі үлкен мүмкіндіктерін ашып береді. Сондағы айтып отырған бізге кеңес беріп отырған Райда монетасын көбірек жинаңыздар. Мына профитбот деген жоба арқылы Райда монетасын бос ақшаларыңызды салып, осы жерде көбейтуге болады. Күнделікті 0.8-ден 0.7%-дан жай ғана ақша жатпай, өзі табысты әкеліп отыратын жобаның бірі болып табылады. Мен жаңада айтып кеткенімдей, мына жерде біз сайттың өзінде бір айданың бағасы $15 болып тұр. Сонда сіздер жаңағы несін 4-5 қанша біз қазір 1000 теңгенің шамасында ма, сол биржадағы баға және мүмкін төмен болуы мүмкін, 10 000 теңгеге сіз қанша бір 10 000 теңгеге 10 райда алуға болады. Ал 10 райда дегеніміз, мына жерде 10 райданы 15-ке көбейтсеңіз, $150 депозитінде ашқандай боласыздар. Міне осы айтайын дегенім. Мына жерде бір сұрақ қойып отыр. Кімде қандай сұрақ бар? Кімге, біреуге отчет беріліп отыр ба? Қанша адам отыр, қатысып отыр? Ол қандай қажеті бар, соны түсінбедім. Сұрақтарыңыз бар ма? Тағы кабинет бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Мүмкін қандай ұсыныстар болатын шығар. Келесі вебинарда біз тағы да жалпы менің крипто индустрияның немесе жаңағы криптовалютаның кішкене баяндамасын айтып беріп, не үшін керек екен, қалай, неге бізде өзгерістер болып жатыр, неге ақшаның өзгерістері, сондай соны біз дайындап жатырмыз. Жалпы қайда бара жатырмыз, не істеп жатырмыз, сол ой өрісін ашу деген сияқты, сол маңында жаңағы вебинар өткізуге тырысамыз. Кімде қандай сұрақтар? Қай жерде? Қашан раға ашасыз дейді. Раға ашу, мен жаңа айтып отырым, мен енді қазір ашайын десем, бүгін бізде жұма күні, ал енді понедельник күні, яғни дүйсенбі күні депозитті ашуға болады. Мен қазір сізде көрсетейін десем, бүгін жұма күні болып тұр. Жалпы менің рамен ашылған депозиттерім бәрі орындалып кетті. Яғни өте-өте бізге көп көмек, автовек болсын, қай проект болсын, сол жерде қолданып, райда мен монетаны алып, өзіміз автовектен болсын ашып, ассамен өте көп нәрсе операциялар жасап, бізге өте үлкен жақ табысымызда көтеріп алдық. Барлық осы қандай мүмкіндер ашылып жатыр дегенге сонымен қарап жүріп жатырмыз. Және әрбір проектіне қатысуға тырысып жатырмыз. Бұл өте күшті проекттің бірі, жаңағы 21-ші жылдың, жаңағы 20-шы жылдың декабрь айынан бастап, өте күшті сол немен табыс берген проекттің бірі, өзім ризамын. Және қазіргі таңда мына райдамен жаңағы тағы да ашуға болады. Мүмкіндікті үзіп алмаңыздар. Негізі осы райдаға өткеннен кейін кішкене белсенділігі төмен түсті деп айтуға болады. Бұл шындық. Ал қазіргі егерде қарап тұрсақ,
биржаның бағасымен қарағанда депозитті ашып және ақшаны жинап райдан монетасын жинап жаңа өзіміз агрессивті емес өзімізге былай бос ақшаны бос жатқыздырмай оны айналдырып өсірту керек. Мен былай айтқанда ақша ол ақшаны ақша тындыру керек. Сондықтан да инвестиция және жаңағы өткен вебинарда айтқанымдай сложный проценттің несін барлық ережелерін орындасақ сонда қиынға қиын қосып жаңағы ақшаны көбейтіп айналыста болу керек. Міне осы айтайын дегенім. Сонымен сұрақтарыңыз бар жоқ болса сұрақтарыңыз жоқ болса мен аяқтайын. Жалпы осы кабинет бойынша менің ең басты мақсатым негізі қазақ халқына деген қазақ тілінде болсын мына тұрған проектларды көбейту және кеңейту. Жалпы осы жазылғаннан кейін көбісі біздің қазақи вариант бойынша артынан көріп артынан ютубтардан көріп өздерін ізденіс ретінде салып бізде жазылып отырады және ол да керек болса да сол жерде барлық информацияны қарап ізденіп танысуға болады. Сіздерге барлықтарыңызға рахмет, қатысқандар үшін рахмет айтамын. Кездескенше, қош сау болыңыздар.